Бүгінгі видеода біз осы қарт чанкке баратын боламыз және де осы орта ғасырлық чанкті көретін боламыз. Видеоны до конца көріп кетейік, өте эпичный заттар көп болды. Тамақ, шайлеріңді дайындайыңдар, ал біз видеоны бастайық. Сәлем, достар, сіздерге мен, Қанат Кизет. Бүгін біз, достар, үлкен чанктың үшінші бөлімін түсіретін боламыз, ал біз видеоны бастайық. Алдыңғы бөлімде біз осы джунгли чанкке бардық. Мына жақта торговчик болды, сол жақтан біз заттар алдық әртүрлі. Уже крипер бар екен. Оп, мына жер бір аз-ақ екен. Бүгінгі бөлімде біз осы сарай, осы орта ғасырлық чанкке баратын боламыз. Чуть-чуть тексеретін боламыз мына шахта жақтарын, ас төмен жақтарын и және осыған баратын боламыз. Бүгінгі бөлімде екі чанкқа баратын боламыз. Еще былай егін ектік. Еще тағы көп, еще алмас таптық әртүрлі. Міне, алты, міне, алтау, бесеу ма, сондай таптық. И мен печке ет пісіріп қойғаным, міне. Еще мен железный меч жасағым келіп жатыр, өйткені ана жақта мобтар болуы мүмкін. Қырылып жатыр, қырылып жатыр, мә, қырылып жатыр. Бірінші біз баратын бұл орта ғасырлық чанк. Неге орта ғасырлық? Өйткені бізде ол жақта сарай тұр. Сарай бізде орта ғасырда болды анау. И біз, опа, біз бір қадам жасадық. Бірінші осы чанкке баратын боламыз, тексеріп көрейік. Ішінде мобтар бар ма екен, күшті луттар бар шығар. Қазір мына жағынан айналып барайық. И бізде мына жақта, бізде мынандай заттар бар екен. Мост дейді. Мына адам бар мына жақта. Тиіспейтін шығар, иә? Тон трейдер дейді. Не сатады бізге? Мына қараңдар, қанша зат сатады. Ебай, железо. Ебай, железо по зомби. Мына адамға тиіспейді екен. Мына екі алтынға бізде мынандай мед береді екен. И бізде, еба, ковалдың қараңдар, бес алтынға береді. Садақ бес алтын, оқ екі алтын. Мына зомби шықты. Ей, зомби емес. Садақ, скелет қаяқтан шығып жатыр? Қаяқтан шығып жатыр? А, мына жақта чанк несі бар? Несі бар? Спаунері. Мә, мынаған не мынау? А, айтпақшы, мен осы мирға екі мод қостым. И бірінші бізде осы, міне. Қараңдар, заттар лақтырам. Печенье лақтырам. И қараңдар. Мына қараңдар, заттар жерде жатады. Алу үшін былай басамыз. Көрдіңіз, сондай мод қостым. И екінші бізден F1. Міне, қараңдар, астына надпись кетсін. Мына зомби жүр, зомби жүр. Көрдің ба? Былай видео түсіруге болады, маған как раз керек. Текстура екен. Осы мод текстураларды мен өзім телеграмға қалдырып кетемін. Телеграмға жазылып кетіңдер. И телеграм описаниеде болады. А, мына жағын жабу керек айтпақшы. Өлтіреді кіз. Хоп. Мә, мә, зомби скелет өлтіріп тастады, прикинь. Хоп, хоп. Жауып тастадым, болды. Модты. Отырса аламыз ба, не? Отырса алады екенбіз. Бочка, па, бочкада бізде нан, миллиард нан бар екен. Мә, скелет өлтіріп тастадым. Достар, міне, зомби жүр. Мен проход жауып тастадым, қаяқтан келіп жатыр бұлар? Алтын берген еді. Міне, екі алтын. И не алуға болады, қараңдар, әртүрлі зат алуға болады екен. Мына жақта тамақ алуға болады. Мынандай алуға болады. И мынандай алуға болады екен. Осы болады, алайық та оны. Жоқ. Білмеймін қанша екен. И бізде, опа, алмаз, достар, алмаз тауып алдық. Семена. Седло. Айтпақшы, біздің чанктен жылқы шыққан еді. И соны асырауға болады екен. Мына бір нәрсе плавать етіп қоюға болады екен, ше? Былай етіп қояйық, плавать етіп қояйық мына железоны. Мынаған. Хоп, картошканы. Мына картошка істеуге болады. И мына жақта бізге керек кітап алайық та. Мына жақта онсыз керек емес қой ешкімге. Мына шкафтардың бәрін ала алайық, бізге өте қажет керек. Мына қараңдар, әдемі болып жатыр модтың арқасында. Осы модты и F1, F3-те үстінде тұрған. Соны телеграм қалдырамын. Видеоны до конца көріп кетейік. Осы барлық чанкты көру үшін F3 бізден осындай алады. Қандай не ойнап жатсың, выживание ма, чит қосылып тұр ма, пе ма, қаяқта үйің деген сияқты, координат, FPS бәрін көрсетеді. Версия еще. Алып алайық мынаның бәрін. Оп. Отырсақ кайф ала алады екенсің. Оны білмедім еще. Алып пісе берсін. И біз екінші этажға көтерілейік. Екінші этажда мобтар бар сияқты, иә. Так, екінші этажда бізде моб жоқ. Бірақ бочка бар екен. Мысалы, бізде жақта екі сет болып кетті, болып тұра берсін. Мына жақта наковальня керек маған. Зачаровать етуге заттарды. Оп. Алдық. Мына жақта андай гүл ғой анау, визерден түсетін, үш басты визерден түсетін. Мына жақта колокольчик бар екен, колокольчикті алып кетейік. Мына жақта әшейін тұрғанша біз алып кетейік. Бізде уже железо бар ғой. Алмаз бар ғой бізде. И бізде мына жақта верстак бар екен. Верстакты. Опа, кровать, кроватьқа чекпоинт қойып алайықшы. А то өліп қалсақ, қайтадан мына жақтан тірілеміз. Свет жасалайық. Еще тастан жасалған. Мына заттарымыз піскен сияқты. Картошка пісіпті. Көмірді қайтадан алып алайық. Бізде бір алтын бар ғой, бір нәрсе сатып алайық. Мынаны сатып алдық қайтадан. Слизень, глина, сәбіз. Сәбіз алайық та. Әй, жоқ, мынандай аламыз. Қайсысын алайық? Мынада 8 береді екен, одан мынаны алайық. Қазір қайтадан келеміз. И мына жаққа барамыз. Бірінші үстіне барайық. Не бар екен үстінде? Бізде үстінде мынандай проход бар, мынағанда. Мынағанда проход бар екен. И үстіне бізден, үстінде дым жоқ қой, ар жағында да дым жоқ екен. Аламыз. Хоп. Астында ғана не бар екен көрейік. Не қайдан жауып тастадым мен? Мына зомби көрінді ма? Мына зомби скелеттер. Щит жасамадым ма? Бекерге. Так, қырылып жатыр, қырылып жатыр. Мә, қырылып жатыр. Өлтіріп тастадым. Мә. Өлтір, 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 өлтір. Өлтір. Мә. Өлтір, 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 өлтір. Өлтір. Хоп, хоп. Зомбилер көмектесіп жатыр. Мә, өліп қалдым. Енді қылыш жасай аламыз. Хоп. Щит жасай аламыз ба, щит? А, щитке 5 ағаш керек. Қайтадан түсейік енді. Скелет. Скелет. Мә, қалай өлтіріп тастады? Бір жарым міне. Мына жақтан түсейік. Мына қараңдар, қанша сүйек жатқан. Алайық. Скелет тағы. Хоп. Қай жақтан шығып жатыр екен, ей? Хоп, оп, оп. Скелет құтқар. Зомби құтқару керек. Зомби скелетті өлтіріп жатыр. Мә, мына жақта. Еба. Алайық, мынау не мынау? Қар. Керек емес. Мә, зомби өлтіріп. Қайтадан келдік. Ойбай, зомбилер толып кетті. А, міне, міне, міне. Сындырамыз зомбидікін. Скелеттікі бар ана жақта бір жерде. Ана тұр екен. Оң жағында тұр міне. И опа, скелеттерді сындырып тастадық. Бәсе, қай жақтан шығып өлтіре берді. Барлық нені бітіріп сындырып тастадық. Енді сандықты спокойно аламыз. Опа, сүйекті аламыз. Кейін болды, тақта керек емес заттар. Да, ет жеп аламыз. Мына қараңдар, оқта жатыр. Мыналар алмайды. Мына жақта есік тұр. Ар жағында қараңдар, қанша зат тұр. Сындыра салайық та одан да. Кілт жоқ қой, қаяқтан шығады. Мына есіктерің жатсын. Мына сандықта кожа бар екен. Алмаз, 2 алмаз. Керек. Алты кожа керек. Мына бочкада бізде, опа, қараңдар, қанша заттар бар. Кейін әкетеміз шамды. Бөтелке. И болды. Артын и басқа жақтарын, мысалы асты жақтарын көрген жоқпыз әлі. Әлі жаңбыр жауыпты бізде. Кәне артын көрейікші, артында не бар екен. Хоп, хоп. Мына астында аранда не бар екен. Құласа білмейтін шығармыз, иә. Хоп. Паук тұр. Үлкен паук тұр. Хоп, қымыз толтырып сүйік. Былай опыт жасаймыз да. Міне былай. Чуть-чуть мына жаққа жүрейік. Мына жақта зомбилер жүр астында. И оп. Мына чё за спаунер? Сындырып тастаймыз. Железо бар екен жақта. Даже алынбайды. Свет қояйық. Міне жарық. Көмір бар екен жақта еще. Көмірді алып аламыз. Кейін мынандай блоктарда былай жатады. Бронялар білесіңдер ме қалай жататынын? Бронялар міне осылай жатады. Еще итеруге болады. Міне. Так. Хоп. Не, паутина жатыр мына жақта. Кет мына жаққа. Мына жақта лестница тұр, что-то көтеріліп көрейік. Не бар екен? Көтерілді. Мына жақта тоже тағы лестница. И мына және жер екен. Ондан да қараңдар, мына жақта мен кремний көріп қалдым. Опа, зомби жүр мына жақта. Кремнийден, мына гравийден кремний алайық та одан да. Атқа баратқанда бізге көмектеседі. Опа, міне түсті. Хоп, ой, аламыз. Хоп, міне кремний керек. Мына дәл қазір огнево жасалады екенбіз онсыз. Жасадым міне. Мына жақта зомби жүр. Асты қасында железо. Оп. Не өзінше қарап тұрса, қорана. Түсіріп жібердік. Кейін мына жақта лестница жоқ па? Хоппа. Мына хыпындар ана ұзақ қалды. Мына жақта көмір бар екен. Мына еще біз қар биомының чанкіне барған жоқпыз әлі. Видеоны ұнатса лайк басып, коммент жазып, тіркеліп кетейік. Төртінші бөліміне тез шықсын десеңдер, көп лайк басып кетейік. Мына крипер. Мына крипер жарды, ё-моё. Ішіне заттардың бәрі шашылды. Не шашылған жоқ па? Шашылды ғой, иә. Керек заттарды алып алдық. Мына блоктар шашылып жатыр. Мына еще лестница тұр екен тағы. Оны жеп алайық. Крипер қалай шығып кетті? Көрмей алмаймын даже. Ё-моё, қараңдар, зомбидің спаунері. Хоп, біз сындыра саламыз да. Хоп, хоп. Қолға ұқсай ма? Так, зомби. Мә, өліп қалдық. Қазір қайтадан келейін. Міне, достар, қайтадан келдім және жерге. Міне, астында және данж бар. И біз мына осы жаққа бұрылған жоқпыз. Кәні, мына жаққа барып көрейік. Мына жақта тағы лестница. Кәні, мініп көрейік, не бар екен үстінде. Тағы сондай үй. И мына жақта, мына жақта өзінің қазуға болатын жері бар екен. Алдық. И мына жақта тоже лестница бар екен. Астына түсіп көрейік. И мына жақта дым жоқ. Балкон сияқты зат екен. Қайтадан және зомбидің чанкына орналайық. Міне, достар, қайтадан келдім. Мына екі зомби күтіп тұр. Астында күтіп тұр. Қараңдар, лестница мініп тұр өзінше. Не, сен бір өзің қалдың. Міне, барлық зомбиді өлтіріп тастады. И сандық, үлкен сандық. Онда точно приз бар, қараңдар, мынау гроб сияқты зат екен. И ашып көрейік. Еба, қараңдар, қанша зат. Үлкен сандық болған екен, мынанша зат шығады да. Еба. Қанша сүйек болды? 32 сүйек болды уже менде. Редстоунды алайық, самородикті алайық. Бекерге алған жоқпыз. И енді астына түсіп көрейік. Так, мына жақта не бар екен? Алмаз, алмаз аламыз қазір. Мына жаққа түсіп көрейік, мына жақпен түсіп көрейік. Мына жақта не бар? Тоғымсық дым жоқ екен. Түсіп көрейік мына жаққа. Хоп. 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 Міне, міне, міне. Өтсеміз, былай түсейік. Хоп, былай, былай, былай. Ойбай, ё-моё! Достар, қайтадан келдік міне. Мына жақтан қарағанда тең көріп қалдым. Мына жақта баг болып қатып қалған. Оп. Мына ішіне тең бір нәрсе түсе ме десем, түспейді екен. Оп, түседі екен тек. Мә, лестница тұр ғой ана жақта. Еба, мобтар тұр. Алмаз. Так, алмаз, алмаз болмай жатып. Көтер, көтер, алмаз. Алмазды алып алайық. Аяқта крипер итеріп жібереміз қазір. И опа. Так. Крипер жоқ десе алайық. Хоп, алдым. Ана жағында тағы алмаз тұр. Кән, келді, любой. Любой. Қалғанда достар келді қайтадан. Мен құлап кетпейік жайлап. Мен шетпен жүремін. Сен бе жақ құлатқан? Мә, тақыр бас. Скелет. Крипер артында. Мә, криперді итеріп жібереміз. На. И на. Сен өзің жүріп тұрсың, қалып кетші. Порох, порох бізге керек, TNT жасауға да керек, сондай заттар керек. Керек емес тек. Алмаз тұр жақта. Мост жасап барайық. Хоп. Алмаз аламыз. Хоп. Нақты зомби тұр. Қараңдар, нақты тағы алмаз тұр, бірақ нақты зомби маған түсейін деп отыр. Құрт жібердім. И алмазды алайық. Хоп. Алдым, иә. Алдым, отырмын өткен. Кейін, мә, нақты тағы алмаз және жер ғана, иә. Біз көрген жер. Көмір бар екен жақта. Оп, бұны қазып аламыз. Қазып аламыз былай. Хоп. Келесі видеода осы модпен ойнасаң, ойнаңдар деп айтсаңдар, ойнаймыз. Ойна деп айтсаңдар, ойнаймыз. И ар жағында не бар екен, мына жағында? Мә, алмас тұр. Тағы да біреу. Хоп. И хоп. Қазып аламыз. Хоп, біз қазып аламыз да. И бізде бір қазып аламыз. Хоп, біз қазып аламыз да. И мына жаққа түсеміз. Мына жер уже глубинный сланец болып отыр. И ана жерде алмазға жетемін мен. Хоп, паркурист. Паркурист. И не жетеді екен. Сәл жай қазылды екен мынау. Хоп. Астына түсейік. Мә, түстім. Құр. Зомби. Мә, боқы тұр мына жақта. Кім бар мына жақта? Өліп қалмайық, ет жеп алайық. Тек мына жақта дым жоқ, алтын тұр мына жақта. Үстінде не бар екен? Үстінде бір нәрсе бар сияқты ғой. Ана және жүр ме, қалай көрмедім? Бәсен ақ көрмеді деймін. Жаққа блок. Так, астына түсуге ме, одан астына. Мына астына түсуге болатын сияқты негізі. Хоп. И ар жаққа түсейік. Хоп. Опа, түстік, мә. Паркурист. Так, мына жақта не бар? Қойын ба? Түстік. И бізде мына жақта, мә, лестница бар. Тамақ жеп алайық, өліп қалмайық. Қайтадан сарайдың үстіне шығамыз. И қайтадан келетін жерлер жоқ. Түсейік. Редстоун бар екен, мына жақта былай алайық. Мына жақта жол бар что-то. Мә, мына жақта лестница қалған, қандай үлкен. Сол жаққа барамыз қазір. И мына жаққа түсуге болады екен. Міне алайық, кәдімгі мына жақта барса соған барады, соған баратын жол бар сияқты. Мә, зомби. Қараңдар. Тақырып зомби. Житель зомби. Ей, ей, ей. Мына жақта данжыр ма? Жоқ, данж жоқ. Бірақ шыққан қалай? Аламыз. Кейін не бар екен? Мына жақта мінеміз. И бізден үй. Тек үйде дым жоқ ау, иә. Хоп, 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 и хоп. Үйде онсыз дым жоқ. И мына жақта что-то бір шахта тұр. Еба, үш зомби, үш зомби. Хоп, мен көрмей тұрғандар, көрмей тұр енді, ұра алмай тұр мен. Ә! Қараңдар, достар, қайттан келдім өзім чагыма. Еще ұйықтап алайын деп отырмын. Мына жаққа келіп ұйықтап алайық. И маған ағаш керек. Жоқ, тағы бір ағаш керек. Екі ағаш па? А, жоқ, тағы төрт ағаш керек сандық жасауға. Қараңдар, сандығым толып қалды. И сандықты үлкейтуіміз керек. Мына картошканы егетін боламыз. Хоп. Білмеймін бірақ не үшін екенін. Мысалы, мынаның үстіне қойып қояйық оны. Былай ораламыз. И наковальня. Наковальня біз мына жаққа қойып қояйық. Күшті болды. Үйіміз уже не болып жатыр, мебель қосылып жатыр. Мына ешкім көрмейтін шығар деп ойлаймын, но алайық. Так. Ешкім көрген жоқ. Ешкім. Кейін верстак, ағаш жасаймыз. Хоп. И енді біз сандық жасаймыз міне. Хоп, сандық жасадым. И сандықты үлкейтетін боламыз. Міне қараңдар, енді қанша зат болды, бәрін салайық. Жетеміз, кетіп қой. Аяқта да бір адам болу керек. Описаниесін оқыған бойынша барлық чанкта өзінің адамдар болады. Айтпақшы, мен блок алмаппын. Блок алып кетейік. Ана етеге кіретін боламыз. Орысшасы ет емес пе? Ете ма? Оп, міне бардық. И біз мынау бізде қар емес қой, мынау қар емес, мынау қар емес, мынау кварц. Қар ма? Кварц мынау. Мен қарда жүрсем, оказывается, қар емес екен, мынау қар ғой. Мына жақтан ана өтірік ағаштан былай мұз ағып тұрған сияқты. Онса бізге ағаш керек еді, айтпақшы. Кәдімгі ағаш қазып алайық. Міне алдым ағаштарды. Мен өзіме керек керек ағаштарды алдым. Мына жақта су ма деп ойласам. Қараңдар, данж. Ненің данжы мынау? Көрейікші, ненің данжы? А, құм зомбидің данжы ғой. Походу, иә, құм зомбидікі. Мына бізге құм зомби шыққан да жоқ. Кәдімгі кірейік етіге. И, иә, шынымен адам бар екен. Мына жақта не мынау? Не үшін оқып қойған? Автор. Так, көрейік. Аты Winter Trader дейді. Мына қараңдар, біз бәрі сатып аламыз мына жақта. Свекла бізде онсыз да бар. Онсыз өседі ол. Шыршаның ағашы бар екен. Мына өзіміздің жер керек қой, алайық. И мысалы бізге мынаны алайық. Мына қараңдар, 4 мұзға бізге 1 алтын береді екен. И оның қасында бочка бар екен, кәдімгі бочка көрейік. Алтын, алас, мынаны алас. Оп. Кровать бар қоңыр. Мына жаққа жатып алайық та. Астында монстр бар, өлтіріп тастаса. Мына жақта қараңдар, бір нәрсе еге алады екен. Мына жақта бізде стол бар какой-то. Мынандай зат бар екен. И мына жақта қоян бар. Мына жақта өзінің котелі бар екен. От жағып қойыпты, ойбай, жылы ғой мына жер что-то. Жылы сияқты, қазір аса түсіп көрейік. Мынау не? Жылан ба? Мына шошып кеттім ғой, кім десем. И бізде еба бәрін алайық сразу. Қожанды алайық, бәрін алайық, бәрі мына жақта тұрған. Аламыз. Оп, оп. Дина сандықтан опа, көмір. И мына жер болды ма? Кәдімгі басқа жер, мысалы мына жаққа ма қасып көрейік. Мұз бар мына жақта. Кәдімгі чуть-чуть асты қасып көрейік, бір нәрселер түсетін шығар. Жәнегідей қазір сыртынан шахта алатын боламыз, сыртынан. Жәнегідей средневековый чанктікіндей. Не бар екен жақта? Мына ағайлар жүр мына жақта. Мына кішкентай бар, баласы бар екен, ақ кішкентай қара қоянның баласы жүр. И мына жақта аюлар бар екен, бізге тиіспейді екен. Мына жақта олардың спаунері бар сияқты ғой, иә? Иә, спаунер бар екен. Мынаны шексіз өлтіруге болады екен. Шырша қазбай қояйық. Мына жақта тоже тағы бір спаунер. Қояндікі екен. Кәдімгі сырттан данжет көрейік. Бізде мына жақта лестница жоқ екен. И кәні мына құтты жер бар екен. Түсейік. Хоп, түстім. Міне осы лестница жоқ екен ғой. Мына жаққа түсуге болады екен. Ар жаққа түсуге болады. Мына жаққа қайтадан мінейік. Хоп. Мына жақта көмір бар, ала алайық. Кейін мына жақта бізде бір нәрсе болып қалды, міне мына қараңдар. Оп. Қазамыз, түседі и оп. Хоппа, түстік. Асқабақ бар мына жақта, асқабақ алайық. Голем істейтін шығармыз. Может, или аққала істейтін шығармыз. Бірақ күрек жоқ менде. Мына жақта железо бар, бірақ мына керек емес қатты. Алмаз бар менде. Мына кім ей? Кім ақ, кім мына аю тиісіп отырсың ақ? Ағайын алып тиісіп отыр бізге. Қай жақтан шықты ше ол? Вообще түсінбедім. Так, мына жаққа түсейікші. Оп, құлап кетпейік. Ең бастысы өліп қалмайық. Мына жақта тоже оп. Мына жақта қараңдар, лавовый не бар екен, атын білмеймін. Көл да, короче, лавадан жасалған. Хоп. Е, қалай өліп қалдық? Ештеңе істемейді. Мынаушы. Мынау да ештеңе істемейді. Мынау да ештеңе істемейтін сияқты. Мына дым жоқ қой. Просто былай жылынуға болатын жер. Мына жақта просто мына жақта мұз көп. Мына жақта су шығады, мынаны қазсақ. Алмаз жаққа түскен жоқпыз әлі. Енді түсіп көрейікші. Мына жаққа түсу керек. Астына тиін жүр екен. И мына жаққа түстік міне. Өте жақсы. Мынаның бәрі көк мұз ғой. Мына жақта бәрі дұрыс. Мына жаққа түсейік. Өліп қалмаймыз ба? Ә, өліп қалатын сияқтымыз что-то. Что-то сезіп тұрмын. Былай түсеміз. Оп. Етті жеп аламыз. И түсеміз. Міне тиін тұр мына жақта. И мына жақта әшейін бір пространство. Мына астына түсейік та. Одан хоп. И хоп. Көк мұзға түстік. Алмастық қойыпты ғой. Охо. Ала аламыз, ала. Өтсеміз де, хоп, түсеміз былай. Кейін былай. Хоп, хоп, оп. Оп, ана. Паркурист боламыз. Мына жақта екі алмас тұр сразу. Көк мұз қазатын жерлері жоқ. Ол су шығарады. Мә, үш алмаз болды ғой. Үш алмаз екен ғой. Қазақ. И бізден хоп. Мына жаққа былай барамыз. Мына жақта не бар екен? Мына жақтарында уже. Мына жақтарында да заттар бар екен, артында да. Мінеміз. И ар жақта асқабақ тұр. Хоп. Хопа. Оп. Оп, оп. Опа. Бір алмаз, не, бір алмаз тұр. Қалай аламыз? Хоп. Менде блок жоқ қой. Ай, жоқ, бар екен. Мә, өліп қалдым, тұншығып өліп қалдым. Бопты, қар биом қатты андай қызық емес екен. Бопты, осы жерден бітіретін боламыз. Егер видео ұнаса, лайк басып, коммент жазып, тіркеліп кетіңдер. Видеоны до конца көргендеріңе қазір комментке плюс қалдырып кетіңдер, егер видеоны до конца көрген болсаңдар. И біз видеоны бітіретін боламыз. Екінші рангты бітірдік, күшті заттар тауып алдық, қараңдар. Ал біз видеоны бітіретін боламыз. Сау болыңыздар. All the precious.